жалпы бұл дінде нақты болады болмайды деген нақты үкімдері жоқ. Ол үкімдері болмайтын себебі бұл әлеуметтік жағдайға байланысты, адамның мұқтаждығына байланысты дүние. Алайда ол қайыр сұраудың да белгілі бір әдептері, шарттары бар. Қазіргі кездегі мысалы көшеде қайыр сұрап жүрген адамдардың барлығы діни шарттар тұрғысынан қайыршы болып саналмауы мүмкін. Өйткені бұл мүгедектік жағдайына байланысты, отбасылық жағдайына байланысты, басқа да әлеуметтік жағдайына байланысты адамдар сондай бір қайыр сұрау жағдайына мәжбүр болуы мүмкін. Ең жақсы бірақ қайыр сұраудың әдебі бұл ешкімнің алдына қол жайып, алақан жайып бармай, үйінде отырса, оны жаңағы өздерінің көршілері, туыс-туғандар оны білетін болса, ол адамның жағдайының жоқ екендігін, сондай жағдайларда көмектесетін болса, бұл намысын, абыройын сақтап қалу үшін де тиімді. Былайша айтқанда қайыр сұрау бұл оңай бір адам бара қоятын шаруа емес. Қазіргі кезде бұны біз жеңілдетіп кішкене алған сияқтымыз, өйткені көшеде қайыр сұрап жүрген адамдардың көптігін қарайтын болсақ, бұны бір сәнге немесе бір жеңіл табыс табу көзін айналдырып кеткен жағдайлар байқалады. Пайғамбарымыздан жеткен жаңағы өсиетті әңгімелердің ішіндегі жаңағы адамның ең жақсы әдебі бұл қайыр сұрап адамның алдарына шықпау. Бұл жаңа үйінде отыру, сол үйінде отырған адамдарды басқа мұсылмандар түсініп, сол үйінде соның жаңа қажеттіліктерін қамтамасыз ету, бұл ең абзал болып саналады деген мәселе.